Лариса Бекова басты рөлде түскен отандық қамау фильмі. Айдың басында тұсауы кесіліп, көрерменге жол тартқан туынды еліміздегі кейбір әйелдердің отбасында көретін қиындығы мен қорлығын баяндайды. Мақпал бұл киноға түсу үшін 1,5 жыл дайындалып, түсірілім барысында біраз таяқтың астында қалған екен. Жарым жылдан астам залдан шықпай дайындалдым. Кәдімгідей спортпен шұғылданып, бокспен, тайквондо дейді ғой, соның бәрін үйреніп шықтым осы кино үшін. Бірақ қазірде енді түсірілім біткеннен кейін әлі де сол залда жүрмін. Жаттығуларын тастамаған әнші енді өзін-өзі қорғай алатын дәрежеге жеткен. Киноны көргендер мақпалға тіпті қорғаушы да керек емес сияқты дейді. Құдай сақтасын, ондай жағдайға тап болмай қойық, өзімді қорғайтындай. Бірақ енді қорғай алатын шығармын деп ойлаймын. Бірақ ең қиыны, сен ұруды біліп тұрсаң да, қалай ұрып, қалай төбелесті білсең де, бірінші болып қол көтеру өте қиын. Танымал әншіні киноға шақыру үшін фильм режиссері қалтасынан бір тиын да шығармаған. 2 жыл тер төгіп киноға дайындалған Мақпал Исабекова тегін жұмыс істеген. Она изначально согласилась сняться в этом фильме бесплатно. Бір тиын да алған жоқпын. Бір тиын да төлеген жоқ, өйткені бұл менің өзімнің олсын түскеннен кейін өзімде соған түскім келді. Бас тартпадым. Ең бастысы бұл кинода қозғаған мәселелер өте күрделі, өте күрделі сұрақтар қозғалды. Сондықтан мен үшін сол маңыздырақ болды. Әйелі баласына қол көтеретін азаматтардың жайын сипаттап, ұрып соғудың не нәрсеге алып келетінін көрсеткен фильм осы айдың соңына дейін еліміздегі кинотеатрлардан көрсетілмек. Ал бірінші рет киноға тегін түскен Мақпал Исабекова енді басқа да режиссерлардан шақырту алып, батыс жаққа жол жүргелі жатыр. Ал барша қазақты селкілдетіп билетіп жүрген әнші Асхат Тарғыновтың «Чип-чип-чип» әні енді көршілес елдің тойшыл қауымының көңіл күйін көтеріп жүр екен. Орынбор, Челябіден, Сочиге дейін жеткен әннің арқасында Асхат енді өзге елдердің тойына шақырту ала бастапты. Оренбургқа шақырту түсті, сол жаққа барып қайттым. Сол жақта енді Оренбургта қазақтар көп қой. Сол қазақтардың шақыртуымен бардым. Барсам, ол жерде жалғыз қазақтар емес, бүкіл басқа ұлттар да бар екен, татарлар, орыстар бәрі бар екен. Сол жақта кәдімгі жақсы хит екен. Олар айтады, Қазақстанда не нәрсе хит, қандай өлең хит болса, бізде сол хит болады дейді. Енді әнші жақын күндері сочилықтардың жабық кешіне барады. Қараша айының ортасына жоспарлаған мерекеге Украинаның танымал әншісі Валерий Миладзенің өзі қатысады екен. Басында қызық болды, барам ба, бармайым ба, шындық керек жүрексініп шамалы. Сосын мен сұрадым, не істеу керек деп сөйледім. Қазіргі соңғы сіздің соңғы хитіңіз, Мария Магдалена, ол сол жақта да хит деген шамасы. Осы әнді 2 рет айтсаңыз болды деді. Қазақстан ішінде 2000 долларға шығып жүрген әнші бұл жолы ставкасын көбейтуді шешкен. Қалам ақылын енді гонорар дейді ғой, 5000 доллар деп қойдық. Өздері сол бағаға келісіп отыр. Осылайша қазақ тойының сәнін келтіріп жүрген әннің арқасында эстрада әншілерінің біразы шетелге шақырту алып жатыр. Естеріңізде болса, өткен хабарымызда Абай Бегейдің Куба еліне шақырылғанын айтқан едік. Көбіне бір түрде кездесеміз. Көбіне сөйтіп шақырады екен, аспанға қараймын, чип-чип керек деп шақырады екен. Асхат Абай шетелге тойға, ал Мақпал Исабекова кино түсуге баруды жоспарлап отыр. Ал өзге өнер жұлдыздарының не істеп, қандай жоспар құрып жүргенін келесі бағдарламамызда айтатын боламыз. Бүгінге осы.